саламатсыздар ма? Пән жоғары оқу орындағы заманауи білім беру технологиялары. Дәріс тақырыбы: ынтымақтастық білім беруді ізгілендіру мәселелі оқыту технологиялары. Дәріс жоспары: тұлғаға бағдарлы педагогикалық технология, ынтымақтастық педагогикасы, білім беруді ізгілендіру технологиясы Аманшвили бойынша адамгершілікті қалыптастыруға негізделген әдебиетті оқыту жүйесі. Еліміздің білім беру жүйесінде әлемдік деңгейге жету үшін жасалып жатқан талпыныстар жағдайында әртүрлі әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, терең білімді, ізденімпаз, барлық іс-әрекетінде шығармашылық бағыт ұстанатын, сол тұрғыда өз болмысын таныта алатын жеке тұлғаны қалыптастыру маңызды міндет болып отыр. Осы тұрғыда тұлғалық бағдарлы технологиялар негізінде студенттердің коммуникативтік құзыреттілігін қалыптастыру өзекті мәселелердің бірі. Жеке тұлғаға бағытталған технология мазмұнының ерекшелігі: білім бағдарламаларының әр білім алушының индивидуалдық интеллектісіне, білім алушы мүмкіндігіне сай жоспарлануында. Жеке тұлғаны дамыту мәселелері Выготскийдің, Блонскийдің, Рубинштейннің, Занковтың, Эльконинның еңбектерінің негізгі арқауы. Якиманскаяның пайымдауынша, жеке тұлғаға бағдарланған оқытуда даралау тәсілі барлық білім беру процесінің негізгі қағидасы болып табылады. Оның мақсаты әрбір жеке тұлғаның мүмкіндіктерін танып, дамыту. Бондаревскаяның пайымдауынша, жеке тұлғаға бағдарланған оқытудың мазмұнында жеке тұлғаны дамытуға және қалыптастыруға қажетті мынандай 4 компонент міндетті түрде болуы қажет деп атап көрсеткен. Олар аксиологиялық, когнитивті, шығармашылық әрекеттік, жеке тұлғалық. Осы жеке тұлғаға бағдарланған оқытудың мазмұнының 4 компоненті де негізінен сөйлеу, шығармашылық іс-әрекет арқылы әрбір жеке тұлғаның жекелеген дамытуға жағдай жасауға, өз бетінше шешім қабылдауға және шығармашылығына оқу әдістер мен мазмұнын таңдауға толық мүмкіндік береді деп тұжырымдайды. Ынтымақтастық оқыту. Кіші топта оқыту педагогикада бұрыннан қолданылуда. Кіші топта оқыту Япония, Израиль, Австралия, Нидерландия мен Батыс Германияда алғаш рет қолданылды. Ынтымақтастық дегеніміз білім алушы мен ұстаз бір-бірінің жан дүниесін түсініп, ортақ іс-әрекеттің барысы мен нәтижесін бірігіп талдауы. Қарым-қатынас жүйесі ретінде ынтымақтастық сан алуан болғанмен, оның ішінде ең маңыздысы ұстаз білім алушы қатынасы. Ұстаз бен білім алушы қарым-қатынасы ғылыми тұрғыдан қаралатын күрделі мәселе. Өйткені ол білім алушы мен ұстаз екеуінің қарым-қатынасы негізінде қалыптасады. Сондықтан бұл қарым-қатынас білім алушының жеке қасиеттерінің қалыптасуына зор ықпал етеді. Ынтымақтастық оқытудың басты идеясы бірігіп орындау ғана емес, бірігіп оқу болып саналады. Оқытудың ұжымдық тәсілінің алғашқы негізгі ауыспалы құрамының бірлесіп жұмыс жасауы болып табылады. Және ол ынтымақтастық педагогикасы пікіріне сүйенеді. Ынтымақтастық педагогикасы білім беруде көп деген жаңалықтарды өмірге келтірген, оқушылар мен ата-аналар мен қарым-қатынасын және тағы басқа көптеген жағдайларды қамтитын аса бай педагогикалық қатынас. Бұл технологияның атауын 80-ші жылдардағы жаңашыл педагогтар тобы ұсынды. Тұтас технология ретінде ынтымақтастық педагогикасының нақты үлгісі жоқ.
реттеу, атқару жабдықтамасы қалыптаспаған. Ол жүздеген мақалалар мен әдебиеттерде шашыраңқы түрде беріліп келеді. Оның идеялары барлық қазіргі заманғы педагогикалық технологияларға енгізілген. Ол Қазақстан Республикасының орта білім беру тұжырымдамасының негізін құрайды. Балаға тұлға ретінде ізгілікті қарым-қатынас. Екіншісі, белсенділікті арттыратын және оны дамытатын дидактикалық кешен. Үшіншісі, тәрбиелеу тұжырымдамасы, қоршаған ортаны педагогикаландыру бағытында жүзеге асады. Ата-аналармен ынтымақтасу дегеніміз, балаға үйде де, мектепте де бірдей талап қою деген сөз емес. Ата-аналарды педагогиканың, технологияның, дербес әдістеменің негіздерімен таныстырып, өз баласын сүйуді үйрету. Ол үшін балаларды жаман жақсы деп бөлмей, ата-анаға өкпе арзайтпай, оқуда тәрбиеде балаға жәрдем керек болса, бірлесіп, аяғынан нық тұруға көмектесу. Яғни әрбір оқушының жеке басын тәрбиелеудің стратегиясын білу үшін мұғалім әр түрлі әдіс тәсілдер арқылы олардың ата-аналарымен тығыз байланыста болу керек. Ынтымақтық дағдысы мен іскерлігін қалыптастыру бойынша жұмыс бірнеше кезеңдер арқылы жүзеге асады. Бірінші кезең. Оқыту процесіне қатысушылардың тренингтерді, өзара оқыту және шағын сабақтарды ұйымдастыру арқылы аталған іскерлікті меңгерудің қажеттілігін сезінуі. Екінші кезең. Білім алушылардың бір-бірін біріккен әрекетке қатыстыруға, қолдауда, жауаптарды жалпылауды, қорытындылауды, пікірлерді сынауды, жаңа материалды өткен материалмен байланыстыруды түсінуі. Аталған іскерлікті игеру, ақыл-ой ойындары мен тренингтердің көмегімен жүзеге асады және бақылаудың жеке парағына оқытушы немесе білім алушы белгілейді. Үшінші кезең – білім берушінің қарым-қатынас жағдайларына байланысты жағдаяттарды құруы, топтық тапсырмаларды өңдеуі, ақпаратты өзара алмасу жасалған жұмыс бойынша есеп беру, оны бақылаушы топпен бағалау. Төртінші кезең. Оқытушының білім алушыларды іскерлікті оқу құралдарының көмегімен әрі қарай меңгеруін қолдануы. Ізгілік – бұл адамдарға деген адамгершілік, сүйіспеншілік қатынас. Бұл өзге адамға жақсылық жасаудың негізі. Өзінің эксперименттік мектебінде Аманшвили ынтымақтастық педагогика, жеке ықпал, тіл және математика пәндерін оқытудың әдістерін жасап ендірді. Ондаған жүздеген жылдардың оқушы мен оқытушы арасындағы руханилықтың байланыстырушысы бұл жүрекке деген адами жолдың ең маңыздылары ол мұғалім мен оқушы арасындағы серіктестік. Біз мұғалім мен оқушыны рухани тастықтың қалыптастырылуына тырысамыз, дейді Аманшвили өз еңбегінде. Оның мақсатты бағыттары: бірінші, баланың жеке қасиетін аша отырып азамат етіп тәрбиелеу; екінші, баланың жаны мен жүрегіне жылылық ұялату; үшінші, танымдық күшін қалыптастыру және дамыту; төртінші, алған білімін кеңейтуге, тереңдетуге жағдай жасау. Тұжырымдама ережелері. Ынтымақтастық педагогикасы тұжырымдалады. Екінші, рухани жетілдіру. Үшінші, бала психологиясын дамытуға, есейтуге және еркіндік құштарлығына қалыптастыру. Төртінші, әсемдікті, әдемілікті сезіну, қабылдау. Аманшвилидің өскелең ұрпақты тәрбиелеп отырған жас ұстаздар қауымына маңызы зор. Оқытушылар білім алушының шам шырағын жағар тұлға болып табылады. Сондықтан да білім алушыға сапалы білім ғана емес, рухани ізгі тәрбие беруіміз қажет. Ал төртінші, осымен енді дәрісті аяқтаймыз. Төртінші сұрақты өздеріңізге оқып келуге тапсырма алып беремін.